Сәлем достар. Менің каналыма лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сонымен қатар жазылып, мені кішкене 4000 қаралымға жеткізіп жіберулеріңізді сұраймын. Мен бүгін не істеймін? Мен бүгін бетімді тап-таза қылып жудым. Енді осыған жылан уынан жасалған алтын маска. Яғни жылан уынан жасалған золотая маска. Осыны жасап көргелі тұрмын. Ол үшін бетімді жуып дайындадым. Енді өзімнің сүйікті, өздеріңіз ылғи көріп жүрген шытымды байлап алайын. Содан кейін жасап көреміз, қалай болады екен. Жалпы осы бөлмеде өзі сабағымды да оқимын, маскамды да жасаймын, бәрін жасаймын ғой. Өздеріңіз жақсы білесіздер. Енді шашымның бәрін толық осылай салып алдым. Байқайсыздар ма, өзіменде бетімде қара дақ бар. Қара дақ енді осы соңғы 10-11 жылда бетінде қара дақ кетпейді. Қара дақпен қанша күрессем де кетпеді, бірақ енді главный әйтеуір бетімде әжім жоқ деп өзімді алдаймын. Енді әжім жоқ шығар деп қойыншы. Осы масканы жасап көрейік. Ал бісмілда, мен осыны алып сатып алдым. Қазір көреміз қалай болады екен. Бұл питать етеді екен, және ылғалдандырады екен. Сонымен қатар антивозрастной. Қатты емес, жұқа да емес, қып жағуымыз керек сияқты. Өздеріңіз көріп тұрғандай, міне. Көз айналасына тигізбейді, әрине. Ол қандай маска болмасын, көздің айналасына тигізбейтін сіздер жақсы білесіздер. Осылай бір 15 минут жүреміз ғой. Содан кейін бұл кеуіп қалады, пленка сияқты бетімізден шешіп алады екенбіз. Және бір шайқап жіберуіміз керек екен бетімізді. Мынаның құрамында қалай жасалу керек екен жазылып тұр ғой. Жаңа Google переводчикқа салсам, пленканы шешіп алғаннан кейін бір шайқап алу керек деп жазылып тұр. Дәл осы масканы сатып алғанда 10 шақтысын сатып алдым, сатайын деп. Өзім кішігірім сатамын ғой енді. Ал енді содан кейін маған біреусін подарить етті. Осы подарить еткенде үйге келіп жасап жатырмын. Мана дұрыс жақтым деп ойлаймын енді. Барлық жеріме вроде жақтым. Енді 15 минуттен кейін бұл кебет. Содан кейін мен бұны пленка сияқты жұлып аламын. Сол кезеңде кус-кустағы қара точкаларды бәрін алып шығады. Бұл енді жылан уынан жасалған золотая маска. Бұл ылғалдандырады және қоректендіреді дейді. Сонымен қатар антивозрастной қасиеті бар екен. Осылай 15 минут жүреміз. Сонымен мына маска 15 минут болды, енді аламыз. Қаз сумен бір шайқап жібереміз. Сонда осы масканы жасадық.
бетім жып-жұмсақ болып қалған сияқты ма, или солай ойлап тұрмын ба? Мен бір жасағанда керемет болып кетті деп айта алмаймын ғой. Бірақ осылай жасап тұрсақ, кожамызға өте пайдалы деп ойлаймын. Және мынандай зат алдым. Бұл зат бар ғой, білмеймін не екенін. Бірақ жағып көрейін деп тұрмын, мынандай екен міне. Мынаның басын ашамыз, кажется. И, не, коллаген деп жазылып тұр. И мынаны бүйтіп жауып қояды екенбіз. Енді мынандайлай жағамыз. Достар, осылай бетіме жыланның уынан жасалынған алтын масканы жасадым, 15 минут ұстадым. Содан кейін мынандай шприцтен коллагенді жақтым. Енді бетім әдемі жып-жұмсақ күшті болып тұр. Менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар.